Биылғы бюджеттің көлемі 148 миллиард 665 миллион теңгеге ұлғаймақ. Бұл турасы тұрақты комиссияның мәжілісінде мәлім болды. Айта кету керек, ортақ қазына қаражаты республикалық бюджеттен бөлінетін нысаналы трансферттер мен кредиттердің есебінен артуда. Осы және өзге де мәселелер облыстық мәслихаттың 5-ші шақырылымындағы кезектен тыс 35-ші сессиясында нақтылауға ұсынылды. Аудандағы қалалардағы жалпы білім мектептері мұғалімдерінің еңбекақыларын көтеруге 3,1 миллиард теңге қарастырылды. Жалпы орта білім беруді жан басына қаржыландыруды сынақтан өткізу үшін аудандардың жалпы 19 білім беру мектептеріне 5,9 миллиард теңге ағымдағы нысаналы трансферттер қарастырылып отыр. Білім беру, денсаулық сақтау, әлеуметтік қамтамасыз ету, жұмыспен қамту 2020, тұрғын үй, ауыл шаруашылығы. Бөлінген қаржының басым бөлігі осы салаларға тиесілі. Мәселен, білім саласын қаржыландыруға 30 миллиард 637 миллион теңге қарастырылса, денсаулық сақтауға 49 миллиард 856 миллион теңге жұмсалмақ. Азаматтарды дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етуге 1,1 миллиард теңге. Денсаулық сақтау ұйымдарына медициналық құрал-жабдықтар сатып алуға 811,8 миллион теңге қарастырылды. ВИЧ инфекциясын жұқтырған аналардан туылған балалар мен жүкті әйелдерге антиретровирустық препараттар және В және С вирусты гепатитпен ауыратын балаларды емдеу үшін препараттар сатып алуға 576,2 миллион теңге қарастырылып отыр. Әлеуметтің әлеуетін арттыруға бағытталған істерді ілгерілету үшін 1,5 миллиард теңге бөлініп отыр. Басым күш мүмкіндігі шектеулі жандардың жағдайын жақсартуға жұмсалмақ. Жеңістің 70 жылдығы. Айтулы датаға сәйкес күн санап қатары сиреп бара жатқан ардагерлерді ұлықтау үшін 6 миллион теңгеге жуық қаржы қарастырылған. Бейбітшілік үшін басын қатерге тіккен ауған соғысының ардагерлері де құрмет қошеметтен шет қалмауы керек. Бұл депутаттық сауал жолдаған Амангелді Соппековтың пікірі. Ауған соғыс ардагерлері, оның ішінде көп деген мүгедектер бар. Және осы ауған соғыс ардагерлерінің өзі бүйтіп қарасақ, олар да жыл сайын азайып келе жатыр. Осы жердегі жаңа республикалық, облыстық және аудандық деңгейдегі барлық жерде төлемдер бірыңғай ретке келтіру үшін осы жаңа төлемдердің біздің нұсқаулықтарын ұсыныс ретінде ауданға неге жолдадық. Осы нұсқаулық бойынша олар барлық жерде бірдей төленетін болды. Оның ішінде ауған соғысын ардагерлері. Жиын барысында сессия қарауына тағы бір мәселе жол тартты. Облыстық жер қатынастары және облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылауы басқармасы екеуі бірігетін болды. Сөйтіп қос басқарма енді оңтүстік Қазақстан облысының мемлекеттік сатып алу басқармасы деп аталмақшы. Гүлсанат Қалмырзақызы, Әли Мәлік, Бағдәулет Разақ, оңтүстік ақпарат.